Баршаңызға қайырлы күн, менің құрметті көрермендерім. Мен сіздермен бүгін осындай өте ауызда еритін жұмсақ рогаликидің рецептімен бөліскелі отырмын. Бұл арнайы цехтарда дайындалатын гост рецепт. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, қолдау білдіріп қойыңыздар, және де видеоны соңына дейін көріп шығуларыңызды өтінемін. Ең алдымен ұнымды осылай електен өткізіп дайындап алдым. Ал сүтімді алдын ала жылытып дайындап қойдым. Бірінші осы сүтке апара жасап, беті көпіршіп көтерілгенше қойып қоямын. Менде мұнда құрғақ ашытқы, қаласаңыздар алматинский дрожжбен де ашытуға да болады. Алматинский дрожж дегеніміз сабын сияқты дрожждар болады, кейбір сондай дрожжбен ашытсаңыздар да болады. Бірақ құрғақ дрожжды салған кезде кішкене алматинский дрожждан қарағанда 10 грамм аздау саласыздар. Сол керекті заттардың барлығын мен описание бөліміне қалдырып қоямын. Енді апарам көтерілгенше қойып қоямын. Мен мына маргаринді тоңазытқыштан 5 минут бұрын ғана шығардым. Маргарин салқын болуы керек, не болмаса сары мая алып та жасасаңыздар да болады. Бірақ маргаринмен жасаған кезде сапасы жоғары болуы керек, 82%-дан жоғары маргарин. Болмаса щедрая элитрінің 72%-ын қолдансаңыздар да болады. Және мен қазір мынау үккіштің үлкен көзінен өткізгелі отырмын. Осылай ұнға малып отырып өткізсеңіздер, маргариндеріңіз жылдам өтеді. Қаласаңыздар пышақпен майдалап турап жасасаңыздар да болады қамырды. Маған бірақ осылай үккіштен өткізіп жасаған процесс кішкене жылдамырақ. Толықтай өткізіп болдым. Қараңыздар, менде осындай крошка сияқты қамыр болады. Осыны мен қазір кішкене бір келкі массаға енгенше толықтай маргарин мен ұнды біріктіріп аламын. Сосын қалған қоспаларды қосып, қамырды дайындаймын. Егер де сіз менің каналымды алғаш көріп отырған болсаңыз, онда міндетті түрде тіркеліп қойыңыз. Себебі мен каналымда фишкалардың барлығын айтып отырамын, бүге-шүгесіне дейін анықтап түсіндіремін. Және біздің өзіміздің отандық қазақша каналымызды қолдауларыңызды сұраймын. Сол себептен менің каналыма тіркелсеңіз еш өкінбейсіз. Және онша-мұнша кондитерлер айта бермейтін құпиялардың барлығымен сіздермен тегін бөлісетін боламын. Енді менің апарам дайын болды. Қараңыздар, беті осылай көпіршіп дайын тұр. Осыны қазір массама салып, әдемі жұмсақ қамыр илеп аламын. Менен таныстарым дәл осы рогаликидің рецебін үнемі сұрап жүреді. Сондықтан да мен сіздермен де бірге бөлісуді жөн көрдім. Алып жасаңыздар. Бір жасағаннан-ақ ұнайды. Ыстықтай кезінде тіпті қамыры аузыңызда ериді. Міне менде қазір енді осындай әдемі жұмсақ қамыр болды. Міне қолға жабыспайды. Онымның барлығын біріктіріп шықтым. Енді осыны ашығанша тоңазытқышқа қоямыз. Жыл жерге қоймаймыз. Себебі бұлжырап кетеді бұл қамыр. Сол себептен қамыр тоңазытқышта тұрып ашуы керек. Арнайы пакетке орап, қазір мен ашығанша 20 немесе жарты сағатқа көтерілгенше қойып қоюға болады. Тым бұлжырап тұрған қамыр бөлме температурасында қатты ашып кетеді дағыны. Оның қышқылдамы шығып кетеді. Сол себептен бұл қамырды тоңазытқышта ашытамыз. Ары қарай өзі тоңазытқышта тұрып-ақ көтеріледі. Қазір мен мынаны 20 немесе бір жарты сағат көлемінде қойып қоямын. Тағы да маңызды ақпарат. Мынау менде варенка, сапасы жоғары, өте қою. Қазір ішін ашып көрсетемін сіздерге. Осындай қымбат болса да
сапалы варенканы қолданыңыздар. Мына қараңыздар, мына ішінде түсінің өзі қандай әдемі, осындай формасын өте жақсы ұстайтын қою варенка болу қажет. Не болмаса жай повидло алсаңыздар да болады. Джем повидло кішкене қоюлау болса дұрыс болады. Ал енді мен қамырымды осылай үй жағдайында болғандықтан өлшемей жай ғана осылай бөліктерге бөліп ала салдым. Егер де сіздер тапсырысқа жасайтын болсаңыздар, бұл қамырды әрқайсысын 200 граммнан бөлу керек болады. 200 граммнан бөлген кезде 64 штук рогалики шығады. Бөлінген қамырларды осылай кішкене ұнға малып алып, жайып бастаймыз. Қамырды тым жұқа да емес, тым қалың да емес, орташа етіп жаю керек. Шамамен 1,5 сантиметрдей болу керек. Мен қамырымды әртүрлі бөлікке бөлгендіктен мен рогаликтерім біркелкі болып шықпайды. Қазір біреуі үлкен, біреуі кішкентай болады. Ал егер де сіз тапсырысқа дайындап жатсаңыз, онда қамырдың барлығын өлшеп, 200 граммнан өлшеген кезде рогаликтеріңізді кескен кезде біркелкі болып шығу керек. Міне қараңыз, осындай қалыңдықта болады. Осылай бүктеп, сызық салып алып, біркелкі болу үшін егер тапсырысқа дайындап жатсаңыз, онда осылай өлшеммен әдемілеп, түзулеп кесіп алуға болады. Қамырды дөңгелек етіп әдемілеп жайсаңыз, онда кесілген рогаликтеріңіздің қамыры да біркелкі түзу болып шығады. Мен варенкамды осындай кондитерлік пакетке ыңғайлап салып алдым. Міндетті түрде осындай қою пюре, не болмаса повидло салсаңыздар да болады. Және ішіндегі салмасы менде 10 граммнан. Мен сіздерге қазір түю процесін түсіндіремін. Қамырдың екі шетін сәл ғана осылай созып біріктіріп аламыз да, өзімізге қарай тарта отырып, осылай түйіп шығамыз. Және мынау түйіліп болған соң аяқ жағын осылай астыға қарай қаратамыз. Егер де астыға қаратпасақ, бұл піскен кезде көтеріліп кетеді дағыны, шеті ашылып кетеді. Сол себептен осылай астыға қарай қарату керек. Мына қамырды сәл біріктіріп аламыз дағыны, екі басын. Осылай созып отырып түйеміз. Енді менде мынау лист ешқандай пергамент, ешқандай қағаз төселінбеген. Асты жабыспайды. Рогаликтерімізді осындай кішкене ара қашықтық сақтай отырып тізіп шығамыз. Кішкене алыстау болу керек арасы, себебі бұл қазір піскен кезде көтеріліп, бір-біріне жабысып қалмас үшін шамалы осындай алшақтау етіп орналастырамыз. Мен рогаликтерімді түйіп болдым. Менде қамырды өлшемей жай ғана тастап жасағанның өзінде 48 дана рогалик шықты. Міне, барлығы осылай астына қарай қаратылған. Менде қамырым өлшеусіз болғандықтан рогаликтерім біркелкі емес, біреуі үлкен, біреуі кішкентай болып қалды. Енді 15 минуттай кішкене бөлме температурасында, ешқандай сквозняк, ешқандай жел тимеу керек. Көтерілгенше кішкене бетін жауып осылай қойып қоямыз. 15 минуттан соң пісіремін. Мен рогаликтерімнің барлығын пісіріп алдым. Және бір ескертетін жайт, мынау ыстық болып тұрған кезінде осындай қант ұнтағын міндетті түрде ыстықтай сеуіп алу керек. Сонда бірден жабысып, бетінен тез түсіп қалмайды. Мына қараңыз. Ортасы осындай жұмсақ, әдемі үлпілдеген мақтадай керемет рогалики болып шықты. Астарыңыз дәмді болсын, міндетті түрде жасап көріңіздер.
Баршаңызға келесі видеода көріскенше сау болыңыздар.